Андай тутаға доробия қарыстаблығыр лелер бірастар, чинчияр бөліқтер көрілерінен сыллата 9 миллион кәріңе кейі isken ырыттан олықтары сарбыллары бит. Олығын isken ырытын середер әрдеттен чинчияр бөлілер қаянды бар болықтақтыр. Бүкінлерге доробия қарыстабылы министерстветін жағалынан андай дүрдінен рақы ырыны ұтарар күнчәрчетінен тәрәхінер ытылыныларден Тустақ министерстве пресс-ұлыспатыттан Назар Амосов сырдапты. Саха республикатын ескегем тир кейін республикатағы ырылары сәреттер анал кейін оны саха серин бары мұнуктарын улустағы кейін балығыларын ескегем тирден қолы бұрастыра. Улахан, тухалақ, кен қабаннақ ырыны сәреттер өлені ұйттылар. Қолабыра, Якутскайга, Оюнскай адынан саха театргар хас бирди көрдөрен бағалақ кейі анал үйрақта қан қолы бұрастарға көрдөрді. Ескен ырытыттан қайдақ көміскенерін туғынан туғыласта, бай билейіне еңерінне. Саха республикатын ескенгі әмтир кейін главный бұраға Елена Афанасьева маннык тәрәхіне сыллата ұйтықпы деті. Оны қас бирди саха сенен лоқтауы дұрабуетігер қағалан, шөлі лоқ тұтуған, сөпті қағы ахан, кәмегер бұрастырға көрдөрін, үйріні сәреттен әбет аролық қыратығар болан әмтирге тардығықтағын тоғауылан әтті. Атырбыдан кола күченый бұрас Александр Савецкай 1905 сылға хұриян тұрар. Рағы ескен ырытын сәреті үлетігер. Кейбі әті маннайғы ұтары қарды оңырықтақ. Бүкіндерге нұрболуғын малжағырын әхилегер әдәрі чуталларға. По данным Всемирной организации здравоохранения, рак является одной из основных причин смертности населения земного шара. Только за 2015 год в мире выявлено 17,5 миллионов случаев заболевания раком, и 8 миллионов 700 тысяч заболевших уже умерло. 4 февраля состоялись республиканские мероприятия, посвященные Всемирному дню борьбы с раком, сообщает Назар Амосов из пресс-службы Минздрава Якутии. Приказом Минздрава Якутии по всей республике проведены акции по профилактике онкологических болезней. Специалисты Якутского республиканского онкологического диспансера, Республиканского центра медицинской профилактики, поликлиники Якутска, а также центральных районных больниц провели обширную профилактическую работу, охватившую все районы необъятной Якутии. Главный врач Якутского республиканского онкологического диспансера Елена Афанасьева отметила, что Минздрав Якутии и онкологи республики уделяют большое внимание профилактической работе, поэтому подобные массовые полезные акции будут проводиться и в будущем. Но и само население должно заботиться о своем здоровье, вести активный, здоровый образ жизни, правильно питаться и не игнорировать совет врачей. Великий российский онколог Александр Савецкий говорил, первый шаг на пути к диагностике рака должен сделать сам пациент. Вы слушали «Вести Саха», с вами был Евгений Прокопьев. Всего вам доброго.